Мектептерде коргоо күзөтчүгө эмес зейнеткерлерге артылган. Элимиздеги 1000 астам билим ошагында сактык чаралары талапка сай эмес. Өкмөт башчысы Алихан Смайылов окуучулардын каупсуздугуна немкурайлык караган өңүрлөрдү сынга алды. Ата-ана сабактагы баласы үчүн алаңдамау тийиш деген ал кээбир билим ошокторунда кадимге дабыл батырмасында жумуш иштемейтинине токтолду. Кала мектептеринен бөлөк ауылдагы билим ордасынын жай күйү менен таныштык. Павлодар ауданына карасты Кемеңгер жалпы билим беретин орто мектеби. Аңгарганымыз окуучулар, мугалимдер жалпы барлыгы ишке турникет аркылуу өтөт. Металл издегиш курал да бар. Окуучуларды таңертең ошо жерде күтүп аламын. Кызыл жанганда одан өтөлмөйт. Жасыл жанганда одан өтөдү. Өтөлөт. Башка иш ким школга кире алмайт. Билим берүү мекемесине 5 жыл бурун бейне бакылоо камералары коюлган. Мектеп башчысынын сөзүнчө курулгу жыл сайын текстерден өтөт. Барлыгы сахадай сай жумуш деп тур. Кыймараттын иши менен сырты бакылоодо. Балалардын каупсуздугу иш-чаралары көп жумуш жасалды. 2 кыймаратыбыз бар. 2 кыймаратта 29 бейне камера кошулду. 2 дабл түймөсү турникет бар. Видеокамера бизде цоого подключен. Осы мектепте 230 бала окуйду, ана мектепте 248 бала окуйду. Бардыгы 478 бала. Экинчи аусумда 51 бала окуйду. Калгандары биринчи аусумда окуйду. Ал ишки иштер министри Марат Ахметшановдун сөзүнчө окуучу саны 700'ден асатын мектептерде лицензиялык күзөт болуу керек. Улар кызметтик каруу менен жабдыкталып, төтүнчү жагдай боло калса жедел аракет ететин мобилдүү топтор жумуш иштеп жатат. 300'ünde мектептерде күзөтүү кемпир шал вахтёрлорго тапшырылган. Оларда мүмкүндүктө жок, зан менен белгиленген жоопкерчилик да жок. Сондуктан кауіпті заттар мен қаруды кіргізуге тосқол қояды деп үміттену ол бос амал. Бейне камералардың көбі жұмыс істемейді. Кей мектептерде дабыл батырмасы жоқ. Бар болғанның өзінде полицияның жедел басқару орталығына қосылмаған. Ішкі істер министрі тексеріс кезінде мектеп пен жедел байланыс орталықтары арасында қағазбастылықтың кесірінен келісімшарт жасалмағанын анықтады. Павлодар облысындағы мектептердің жартысынан көбін полиция бақылай алмайды. Қазіргі таңда Павлодар қаласы полиция басқармасы Павлодар қаласының білім беру ұйымдарындағы бейне бақылау камераларымен тығыз жұмыс істейді. Яғни жедел басқару орталықтарына қала бойынша 56 білім беру ұйымы қосылған. Соның ішінде 3628 бейне камера жұмыс істеуде, яғни барлығы жедел бақылау орталықтарына қосылған. Онымен қоса нақты айта кететін болсақ, бүкіл 56 мектепте мамандандырылған күзет қызметі жұмыс атқарады. Және де бүкіл мектептерде дабыл сигналдары, SMS арқылы сигнал беретін техникалық жарақтандырулар орналастырылған. Жалпы білім беру ұйымдары тығыз жұмыс істеу барысында біз олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында үнемі бақылау жүргіземіз. Павлодар облысында 594 білім беру мекемесі бар. Соңғы үш жылда оқушылардың қауіпсіздігі мен мектептерді техникалық жарақтандыруға 2,5 миллиард қаражат бөлінген. Осының арқасында 100%, 100% барлық мектептер бейне бақылау жүйесімен жабдықталған. Сонымен қатар барлық мектептер хабардар ету жүйесімен және де тревожная кнопка дейді. Дабыл жүйесімен жарақтандырылған. Сонымен қатар осы 462 мектептің ірі мектептерінде, қала мектептерінде көбінесе үлкен мектептерінде жаңағындай арнайы күзет қызметкерлерімен шарттар жасалған. Сосында міне жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жалпы осы білім беру жүйесін қауіпсіздігін қамтамасыз ету, мысалы 594 мекеменің 100 адамнан асатын мекемелер саны 462 болып табылады. Үкімет басшысы қауіпсіздік мәселесін шұғыл шешуді тапсырды. Ата-ана мектептегі баласының жағдайы мен қауіпсіздігі үшін алаңдамауы керек деді премьер-министр Алихан Смайылов. Өңір әкімдіктері осы жылдың 1 сәуіріне дейін мектептерді тиісті қауіпсіздік жүйелерімен жабдықтау жұмыстарын аяқтауы қажет. Аюлым Рахмажанов, Алексей Михедов, ЕРТС ақпарат.